Қорғалжын ауданы бойынша күзгі орақ науқанына осындай 105 комбайн, 90 жүк көлігі және 65 трактор жұмылдырылған. Бүгінде 44 мың гектар алқаптан дән жиналып қамбаға құйылды. Аудан әкімі егіс алқабының жыл санап артып келе жатқанын айтады. Биыл біз да 9 мың гектар пар қостық биыл жаңа. Келесі жылы да солай қосамыз деп отырмыз қазір паравайт етіп жаңа. Аудан бойынша біз қазір 15 комбайн алдық. Бүгінгі таңда облыс бойынша 1 миллион 700 мың гектар алқаптан дән орылды. Бұл жалпы көрсеткіштің 40%-ы. Жұмыс қызу. Мемлекет тарапынан да айтарлықтай қолдау бар. В этом году только на все виды, скажем так, АПК. Биыл біздің агроөнеркәсіп кешеніне 75 миллиард теңге бөлінді. Соның 35 миллиарды субсидия, қайтарымсыз несие. Қалған 30 миллиарды көптеген бағдарламалар арқылы бөлінді. Яғни еңбек, кең дала, форвард бағдарламалары арқылы бөлінген қомақты қаржы. Мемлекет жақсы қолдау танытуда. Биыл диқандар үшін ауыр жыл. Көктемге егіс ерте басталды, бірақ жазда жауын-шашын болмады. Облыс әкімі Ермек Боранбайұлы аудан орталығындағы Тәуелсіздік және Әлия Молдағұлова атындағы көшелердің жөндеу жұмыстарының барысымен танысты. Қос көшенің жөндеу жұмыстарына республикалық қазынадан 50 миллион теңге бөлінді. Десе де аудан орталығында әлі де 12 көше күрделі жөндеуді қажет етеді. Өңір басшысы бұл мәселенің оң шешімін табатынына сенім білдірді. Надо делать дороги к твердым побратьям в районном центре. Аудан орталығындағы жолдардың жөнделуін баса назарға алу керек. Біз қаржы бөлуге дайынбыз. Басқа аудандарға бергенде Қорғалжынға бермей қалады дейсіздер ме? Біз осы жылы облыс бойынша жолдарды жөндеуге 40 миллиард теңге бөлдік. Бұл өткен жылмен салыстырғанда екі есе көп. Тарихи мекен саналатын Қорғалжын ауданының жолдарына да қаражат бөлінеді. Осы жылы Қорғалжын ауданы бойынша 3 білім ошағына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Соның бірі аудан іргесіндегі Майшықыр негізгі мектебі. Білім ордасы 450 оқушыға шақталғанымен қазіргі таңда мұнда 47 жас өрен ғана білім алады. Мердігер компания құрылыс жұмыстарын 5 қыркүйекте аяқтауы тиіс еді. Жұмыстары тұралық болған серіктестік жетекшісін облыс әкімі қатты сынға алды. Люди района. Мы выделили деньги 237 миллионов тенге. 237, вы представляете? За эти деньги можно в областном центре 3 школы ремонтировать. Мы здесь даем Елбасын деп, халық тұрсын деп. Сонымен қатар облыс әкімі Ермек Боранбайұлы аудандық мектеп гимназиясының ұжымымен де кездесті. Жаңа оқу жылын білім ошағы қашықтан бастаған. Бүгінде гимназияда 551 оқушы білім нәрімен сусындауда. Осы жылы ғимаратқа күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Жоба құны 24 миллион теңге. Сондай-ақ өңір басшысы Ермек Маржықбаев аудандық мәдениет ошағына да арнайы барды. Биыл мәдениет үйінің техникалық базасын толықтыру мақсатында облыстық қазынадан 28 миллион теңге бөлінді. Оған LED-экран, музыкалық аспаптар сатып алынған. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.